Қазан айының 17-сінен 18-сіне қараған түні сағат 2:30-дар шамасында Асқаров көшесінің бойындағы түнгі клубтардың бірінде төбелес болғаны жөнінде полицияға хабар түседі. Мына жігіт осы оқиғада жәбірленуші ретінде сұралып жатыр. Ол өзін бір топ жігіттер сабап кеткенін тергеушіге мәлімдеді. Вы сначала прям в клубе Москва там начали. Нет. Позвали пообщаться в клубе. Пойдем поговорим, сказали. Все, пойдем. Именно из-за чего пойдем поговорим? Не знаю, просто так вот. Просто пойдем пообщаемся. Прям в клубе Москва. Да. И все, вот я как за клуб зашел, вот я потом только вот меня все привели, короче, не знаю. Вот мы его потом нашли уже вот с таким вот глазом. Орын алған оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Факт бойынша қылмыстық іс қозғалған, бұзақылар іздестіріліп жатыр. Шымкент-Ташкент тас жолында Құрсай елді мекенінің маңында екі көлік жол апатына ұшырады. Рено көлігін басқарған азаматша бұрылмақ болған кезде ВАЗ-дағы жүргізуші сол сәтте көліктен озбақ болған. Салдарынан екі көлікте жол жиегіне бірақ шығады. Рено салонында балашаға болған көрінеді. Дәрігерлердің айтуынша жолаушылар жеңіл дәрежелі жарақат алған. Төтенше жағдайлар департаментінің кезекші бөліміне Шымкент қаласы Сайрам тұрғын алабы Абай көшесіндегі нөмірі 74-ші үйден өрттің шыққаны жайлы суыт хабар келіп түседі. Хабарлама таңғы сағат 6:25-те түссе, өрт сөндірушілер оқиға орнында 6:40-та жетіп барады. Абай көшесінің бойындағы екі үй жалпы 658 шаршы метр аумақ өртке оранады. Үйдің егесіне тиесілі Lexus автокөлігі толығымен жанып кеткен. Оқиға басында LTD тұрмыз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 4 автокөлігі, 9 өрт техникасы жеке құрамнан 41 адам жұмылдырылды. Қызыл жалын толығымен таңғы сағат 9:05-те сөндіріледі. Қазір өрттің шығу себеп салдары мен келтірілген материалдық шығын көлемі анықталып жатыр.